кез келген бір ортада мынандай адам болады. Менің мінезім осы болды. Қайтем мен де өзгере алмаймын. Бұдан артық болмайды. Қанша тырыссам да болмайды деген мысал. Осыған келісесіз бе? Жалпы енді қалай айтса болады? Жаңағы бір кейбір жалпы енді осы өмірдегі көп бір адамдардан жалпы естіп жатамыз, оның құлағымыз шалып тағып жатады. Жаңағы бір өзің баласынан, өзің ұрпағынан бір кейде бір теперіш көріп жатқан кезде мен бұны өзім туған мен мінезін тумадым ғой деген сияқты сөздер естіп қалып жатамыз да. Ал енді қалай айтса болады, бұл жердегі жаңа Абай атамыз айтты деді ғой, енді қандай да бір адам өзінің мінезін өзгерте алмайын десе оның тілін кесерін деген. Жалпы біз ешқайсымыз Абайдан дана емеспіз да, Абайдан асып болған хакім емеспіз. Жалпы енді Абай атамыз бұл жерде айтса да үлкен бір нәрсеге сүйеніп тұрып айтып отыр ғой. Сондықтан жаңағыдай мен өз өзімді өзгерте алмаймын деген адамның жалпы бұл мен осы жерге дейін келдім, тоқтадым, менде ары қарай мақсат жоқ деген сөз ғой. Түсіндіңіз ба? Адамда өзінің алдына бір мақсат қойған кезде бір қандай да бір мақсат болмаса, ол адамда тоқырау болады да. Ішкі тоқырау және сыртқы тоқырау да болады ол адам. Жаңағыдай ол адам мақсат қоймаса, ол жерде сен мысық бол десе мысық болады, күшік бол десе күшік болып жүре береді да жалпы былай айтқан кезде. Сол үшін де мен айтатын жалпы адам баласы өзгере алмаймын, өзгерте алмаймын деген нәрсе жалпы бос сөз. Адам баласы қашанда өзінің жанды ерік жігерін жеңе білетін болса, барлық нәрсе өзгереді деп ойлаймын. Назерке ханым, өзіңізді өзгерткен кезіңіз болды ма? Әрине. Баяғы Назерке қандай, қазіргі Назерке қандай? Әлде сол қалды ма? Жоқ, әрине, талай өзгеріс болды ғой. Менің ойымша бұл қателіктердің де арқасы деп ойлаймын. Өйткені біз басында расымен де көп білеміз, бәрін тындырамын деген секілді. Дамыған сайын біз керісінше көп зат білмейтінді түсінемін және соның салдарынан әрқашанда өзгеріске және келсем басынан баса айтты ғой жаңа балалық кезден бастап біз әрқашанда бір жаңа қадам бір жаңа сатыға көтерілген сайын ол өзгеріссіз ешқалай болмайды да өйткені бала кездегі оймен ол ересек адамның ойы ол екі бөлекте сондықтан да әрине мен өзгердім бала кезімде мен мүлдем тұйық мысалы болдым десек те болады иә қазір сол кейбір мінездерімді жаңа әрқашанда даму керек өсу керек деп жатқан секілді кемшілік жақтарымызды дұрыстауға болсын сондай бір іс әрекет амалдар қолданып жүргеннің арқасында әрине өзгеріс бар. Өзіңізді кім үшін өзгерттіңіз? Өзіңіз үшін бе әлде басқалар ұнау үшін бе? Мен ойлаймын ең бірінші әр адам өзіне ұнау үшін өзгеру керек. Өйткені егер адам өзіне көңілі толмаса, ол басқа жан жағына бір жағдай жасап, басқа адамдарға көмек көрсету ол екі талай да. Сондықтан да ең алдымен біз расымен де өзімізге ұнасақ, өзіміз көңілімізден шықсақ, онда ары қарай ешқандай бір адамға өкпеленішіміз болмайды да. Сондықтан ойлаймын өзім үшін деп. Бірінші. Жалпы балалық шақтағы Ердос пен қазіргі шақтағы Ердос талып қарағанда жалпы мінезім жағынан бір қатты айырмашылық жоқ сияқты меніңше. Жалпы қандай достарымда жалпы араласып жүрген бауырларымда сол баяғы Ердос сол Ердос деп қалады да енді адамның сырт келбеті ғана өзгерген болмаса енді қалай айтса болады жалпы енді білім жағынан алып қарағанда жаңағыдай Назерке қарындас дұрыс айтып жатыр білім жағынан алып қарағанда енді әрине адам баласы оқи тоқи келе көп нәрсені білген боласыз жалпы көшеде бір кездесіп қалсаң айтып жатады ғой мына адам мүлдем өзгеріп кетті ғой деп ше баяғыда басқа еді қазір мүлдем басқа болып кетті ғой деген сияқты жалпы негізі адамды көп мен айтар едім иман ғой негізі адамды көп жақсылық жағына өзгертетін бұл имандылық та адамгершілік одан кейін білім өйткені Мұхтар өзі айтады ғой адам мен адамды теңестіретін білім деп жалпы бұл білім деген нәрсе біз көп оқыған сайын жалпы көп жаңағыдай ғалымдарымыздың я болмаса ғұламаларымыздың осы алдыңғы буын жаңа алаш азаматтарының кітаптарын сөздерін оқыған кезде жалпы жақсы жағына қарай өзгересің да ал білген сайын адам баласы жаңағы көп білмейтінін біледі да иә ғалымдар айтады ғой көп оқыған сайын көп білмейтінін білдім деп солай айтпақшы ең әуелі баяғы Ердос пен қазіргі Ердос мінез жағынан бір қатты бір не алып қарай алмаймын қатты айырмашылық өзімше бірақ енді білім жағын алып қарағанда әрине ол кездегі Ердос білімсіз қазіргі Ердос білімді деп айта алмаймын бірақ көп қателескен көп өмірдегі қателіктерімізді осы оқу арқылы көріп жатырмыз да солай өзгергеніміз бар керемет